Естідің бе? Димашымыз Украина даусында. Құдай берген емес, басқа Димаш. Бірақ оны да біздің халыққа Құдай бере салған. Әңгіме Қостанай облысынан шыққан Дінмұхамед Дәулетов жайлы. Танымал украиналық шоуда 27 жасар жерлесіміз 4 әділ қазының да көңілінен шыққан. Мейнстрим болып кетпегенше қазірден фанат болу керек қой бұл балаға. Димаш бала кезінен әнші болуды армандапты. Бірнеше қазақстандық шоуға қатысып, бірінде жеңімпаз атанған екен. Мен неге бұны енді естіп тұрмын? Украина даусында қазақстандықтарды жақсы көреді ғой жалпы. Бұған дейін Индира Еділбаева, Ерлан Байбазаров, Данелия Тулешова сынды жерлестеріміз украиналықтарды өздерінің вокалдық қасиеттерімен таңғалдырған. Қызықты ақпарат. Бұған дейін Димаш 4 жыл экскаватор айдаған екен. Енді ол өзінің аттасы ұқсап, жұлдызға айналу мүмкін. Бақ деп осыны айт. Ал сен өз бағыңды сынап көру үшін қашан соңғы рет тәуекелге бардың? Қалай ойлайсың? Бұл Димаш, ана Димаш сияқты жұлдыз бола алады?